Еми ақырын-ақырын жинтықтай берелі. Еми ұшыл семинардың ақысын төлейсіңдер. Мен барлық жерде айтып келе жатып, бүгін қайталайын. Қандай төлейсіңдер? Азыр атаңарды апаңарды сағынып отырсыңдар. Атаңарды апаңарды көргенде қолынан, бешінесінен, көзінен өп төлейсіңдер. Ұшына адат болғай. Мен азыр не үшін 10.5-ға дедіңдер? Сүйініп кеттім, анткен апамның жанында болдым. Апамның қолынан өп. Кеше ертеңменен тұрғанда бешінесінен өптім. Құда қаласа бүгін дағы қошы болсам, таманнан өп. Бұл үшіншалық бақыт. Қарасаң, үшіншалық сұлығызды көрсең дағы, біреу сұлығызды көрсең қарама бұл күні болады. Біреуінің намахранды қараған күні болады деген нәрсе бар. Қызды бір қарап алсаң, бұл күні емес. Әнткені адам адашып қарап алады, шашып қарап алады. Бірақ екінші жолы қарасаң, бұл күні. Не себептен дегенде екінші жолы ниетменен қарайсың. Жаман ойменен қарашы мүмкін. Бір тілектермен қарашы мүмкін. Деп. Иншалла деп. Ошо үчүн экинчи жолу караган күнү дейт, көзү сакта дейт. Десе бир айтып отпайбы, анда бир караган бойдон көпкө чейин карап турсам болобу деп. Адамдар ушу мыйзам эле бузса деп эле бир тешикчи табып эле турса ушу. Мен бир эле карап атпайм эле ушу караган бойдон кайда карап турсам. Бирок ушу карагандык үчүн кийин эс тутуму жоголгон экен. Биз азыр билбей атабыз. Биз азыр билбей атабыз. Бир адам болгонго мындай окуганда, ушундай окуганда. Китептин бир бетин жаап койчу экен. Эмне себептен дегенде? Қайсыл жерде оқыса дару жаттап алшы екен. Екі бет болса екі бет жаттап алшы екен. Осы екеуін бір жаттап алмайын деп бір жағын жаппай оқшы екен. Оқығанда да жат болып кете берші екен. Естіп көрмей ме? Осында оқысаңдар азыр қандай оқиды деген проблема болмайды деді. Жалаң беш. Бар сенен сұрамақ. Ағайлардан сен де сұрамақ. Баяғыда не дедім білесің бе бар деп. Баяғыда айттым ғой сен есіңде жоқ па? Езім есімде шығып қалып тұр деп. Анан осы ентіп жүріп бір күні келіп оқыса бір жолы оқиды есінде қалмайды. Екі жолы оқиды есінде қалмайды. Үшінші жолы оқығанда есінде қалып тұр. Ал ал кеш үшін ұят. Біз үшін ғой үш жолы Егер де оқу есте қалса, кейіннен кетемін деген тілек, памят аябай жақсы депші. Ал таңғалып деймін, не әрекет болды? Менің памятым мұндай емес еді. Бір әрекет болды деп, ал адамдар бүнін айыптаған емес, өзінен күні іздеп отырады. Не болды екен десе, ұстаты келгенде ұстанан сұрап отырады. Мен мұрда бір оқып жаттайтын едім, білесіз, азыр үш оқып жаттадым, не әрекет болды десе, естечі, қандай күні оқылдың деп, қайыра өзінен іздеп отырады. Ал ойлап-ойлап отырып, бұл адамдар атайын күні оқылған емес, қапысынан күні оқылған. Анан ойлоп-ойлоп отуруп, анан кийин эстей деген ак окуй депчи. Эки түрү бар, мен экинчи түрүн айтайын. Бир күнү кылгандан кийин кандай? Мен ажыга бардым эле таваф кылып аткан мезгилде Кабаны дейт. Бир аялдын туфлиси жаткан экен. Азыркыча айтканда кызыл туфли го, бут кийим. Ошону карап, ушуну кандай аял кийди болду экен деп ойлонуп эле койдум эле. Ошон үчүн зейиним бошоп кетти деген экен. Бизди Кудай эле сактап жүрөт. Атыбызды унутуп калбаганга Кудайга шүгүр. Ошон үчүн жакшы окуйм деген балдар көзді сақтағыла. Құда қаласа, сілерді де қыз болады. Ежеңер бар, қарындашыңар бар, апаңар бар, женеңер бар. Аларды біреуінің жаман ниет, жаман нәпсімен қаршын қалайсыңар. Қандай қылсаң өзіңе қайта, жақшы қылсаң өзіңе, жаман қылсаң өзіңе, өйді қарап түкірсең қайрат түшеді көзіңе. Қыздарменен сөйлескенін көріп мақтанасыңар. Мен түкіншемен жүріп отам, мұның басын айлантып отам, екеуменен бір жүріп отам, бешеуменен бір жүріп отам. Аял затына қылған қиянаттық бар ғой, бұл сөз башқа айтып келеді. Ал қарызың, ал сенің қызыңа келеді. Ал сенин эжеңе келиши мүмкүн, аялыңа келиши мүмкүн, жеңеңе келиши мүмкүн, апаңа келиши мүмкүн. Небереңе келиши мүмкүн. Ошон үчүн аял затына кыянат кылбагыла. Бул байкуштар ушунчалык назик, ишенчек болот. Ошон үчүн кайтып эле турган нерсе, бул бир, экинчиден ким бузукулук кылса, зина кылса, күнөөлөрүнүн жазасы бул дүйнөдө мындай болот экен. Жүзүндөгү сулуулук кетип калат экен. Нур кетип калат экен. Экинчиден рызкысы кемиткен кедей болот экен. Кедейчилик тешиги ачылат экен. Үчүнчүсү ар кандай урулар кабылат экен. Төртүнчүсү өмүр кыска болот. Ошонун кереги бар сиздерге. Бир аял. Бир аял байкуш турмушка чыгат, көпкө чейин төрөбөйт. Элибиз кызык эле. Ушу төрөбөсө кетирбейбей жаңы. Эмне кылсын эми? Ажырашып туруп кетирбейди. Кетиргенден кийин ушул акылдуу аял экен, бак эгип туруп, бакты балдарым дей баштаптыр. Кеде чартакта өсөт, кеде кыйшак өсөт, кеде тикенектер өсө баштайт. Оштордун баардын тегиздеп келип, балам дечкен бакка сага бул кылык жарашпайт деп койчукан. Бир күнү бир падыша имарат салат дагы, анан үстүнө устун керек болот, бир жакшы түз жыгач тапкыла деп туруп жөнөтөт экен. Бул башка баягы эмес. Анан жигиттери бүт кыдырып таппай ошол аялдын дарагына барса айтат экен. Бул менин балам да баламы кантип бирөөгө берем деп. Анан падышага келип айтса, падыша таң калып өзү барып, саламатсызбы, бала үчүн эне баарына даяр. Бала үчүн эненин мээрими чексиз. Сиз балаңызга жакшылык каалайсыз. Балаңыздын падышанын кызматында болушун каалайсызбы? Мен балаңызды кызмат кылайын, уруксат бериңиз деп.
Десем, патыша өзі келіп қылғандан кейін, патышаға баш үйі, бұл өте чоң сүннет, өте чоң әдеп. Шында қарап тұрдағы, бір сұранышым бар, ошын атқарсаңыз берейін дептір. Қандай сұраныш десе, анча-мынша сағынғанда барып көріп тұрайын дептір. Мақұл дептір. Ап келіп тұр, ұстын дорын отыр, арадан бір той өткеннен кейін баяғы аял сұрайды. Патышам барып, балам көріп келсін болау деп. Келсе баласы тұрады, алтынға жалатылған үшіншалы соның жерде қарап тұр айтады. Балам, көрдің бе де сенің даражаң қандай биік. Қазір патшаның үйінде бұл ғылыда ақырқы этажында, ақырқы қабатында тұрасың, ең үстінде тұрасың. Егер де мен айтпағандай болған, мен айтқандай болғанды дейді. Мен сені дайыма тәрбиелетелем, қам көрсетелем, жақсы бол дейтелем, әдепті бол дейтелем, түз бол дейтелем. Егер де мен айтқанды қылмай дейді, чартақта өскенде қиша кеткеніңді қазір сен дейді. Нан жапқан адамның тандырына отын болмақсың дейді. Өзіңдер таңдағыла. Патшаның үйін қоздап тұрғыңар келеді, мемлекетті қоздап тұрғыңар келеді, елдің қызматында болғыңар келеді, баталыңар келеді, же болмаса ошыл отындай отқа жағыңар келеді. Азыр чартақтаған пайдасыз бұтақтар өте көп. Сотка пайдасыз бұтақ. Ұшақташ отырасыңар пайдасыз бұтақ. Саясатты сөйлеуші бе, не қыласыңар өте көп сөйлеуші отырған саясат. Отырыштар, түнгі клубтар, шеринелер бұлардың пайдасы жоқ. Анан қыздар менен жүрген оның пайдасы жоқ. Қыздар үшінде қалып болып, ақшаңды алып, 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 подарканды алып, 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 бұда қалыса бүгін басқа біреуге тиіп кетеді. Тигеннен кейін есте бет, байып қош мен үшін қанша ақшасы кетті деп ешқайсысын ойлайды. Чала отыр, несі жоқ, лох деп. Кейкісін айтады, кейін маған сен жүрдің білесе жоқ, сен мен көз ашып көргенім сенсің деп. Анчамынша арқаман жүр қалғандар болған сволоштар, ешектерді бұд бүтті. Шында ешек боласың. Бұрын сен ешектің, сен ешексің, бірақ сені ешек деген адамда ешек болады деп қойды. Дейді дағы, анан сүрет түреттерің шығып қалса, бір жол түшті әлі өзінше неме қыл, анан мүнтіп тұрсам тартып алған екен, не қылайын анан кем? Бары тұр дейін бі, түшінбеген, анан шынтып қойдым өлі, ол өзі мұндай осыдан арқаңдан жамандап шығап отырып, епті баржаға батып өтеді. Ошон үшін ақшаңы кетіріпе, абыройын кетіріпе, уақытын кетіріпе, ең башқасы күнөөге қалмай. Қыздар, қоқыс балдар келіп, сүйем, күйем десе, тойға қашан деп сұрағыла, дәрі өле сұрағыла. Емкі жылы десе, анда емкі жылы тойға бір жұма қалғанда кел, ананы ойланып көреміз дейді. Анан емкі жұма десе, мақұл анда атаңды апаңды жібер. Анан мен сөйлесуім керек, білісуім керек. 10 жыл жүрсең дағы жігіт кемшілдігін көрсетпейді. Қыз дағы кемшілдігін көрсетпейді, ұшыға шен қойған. Анткен тұрмышқа шыға келек, азыр саға жет елек. Конечно, мен күйемді сөйлем, ұрматтан бүйе қайша айтпас керек дегендерге шенбегіле. Бұ деген сөз, ха-ха. Бірінші ағылшаннан көрсетім. Тойыңды ғана көрсетім, менге ғана жаңақ шағам дегенде сөз шен қол. Ошон үшін апасын қара деген сөз бекер емес, атасын қара деген сөз бекер емес, тегін қара деген сөз бекер емес, тәрбиетін қара деген сөз бекер емес. Бүрөнү жамандаған күні, бірок аял ала тұрған болсаң, күйеуге тие тұрған болсаң, ошол жөнінде бүрөө сенден бір ақыл сұраса, кемчилдигин ачык эле айтып койгула. Анткени бул, бирок досуңдан кеңес сурабы. Дос деген ушундай нерсе, дос болгон менен көрө албастык болушу мүмкүн. Досум сага бир кызды тааныштырып көрсөтүп коеюнчу дейсиң, ал келет дагы кыз жагып калды, сага айтат: "Анча жакшы кыз эмес экен" дейт. Мен муну көрдүм эле дейт. Бир бала менен жүргөндү көрдүм эле дейт, көңүлүндө калтырып коет, акырын өз аракет кыла берет. Доско ишенбегиле, бул бир, же болбосо досум, давай үйлөнө бер. Жашай турган сенсиң, биз жардам беребиз, качырышып коебуз дейт. Анын да сенде акылы жок да, туурабы? Эки акылы жок кеңешип алып туруп үйлөнүп алат, ошо менен проблема. Ошон үчүн алымдар менен кеңеш, атаң менен кеңеш, устатың менен кеңеш, бул өтө маанилүү нерсе.